Ассаламу алейкум. Хабар арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда Айбек Қосан. Тілшілеріміз әзірлеген ақпараттарды көруге шақырамын. Алдымен аңдатпа. Жаңбыр жауса, Венецияға айналатын Астананың дамуы бүгін үкіметте талқыланды. Елорда әкіміне қандай тапсырма берілді? Қазақстанға заңсыз кіргізілетін астықтың көлемі азайер емес. Өзіміздің өнімге сұраныс азайып кетпей ме? Батыс Қазақстан облысы Жеткөл ауылында бірінші сыныпқа баратын бала жоқ. Мектеп жабылса, елді мекеннен тұрғындар үдере көшпей ме? Астанада тағы екі жаңа көпір, екі жылу газ станциясы салынады. Бұл жобалар қала көшелерінің жүктемесін азайтуға, сондай-ақ 2026 жылға дейін газ қорын жинақтауға мүмкіндік береді. Бүгін үкіметте қала әкімі Жеңіс Қасымбек есеп берді. Шаһардың әлеуметтік экономикалық және инфрақұрылымдық дамуы мәселелерін шешу үшін 30 жоба іске асады екен. Еске сала кетейін, 11 шілдеде мемлекет басшысы елорданы дамыту жөнінде кеңес өткізіп, бас қаланың басты түйткілдерін шештеп әкімге бір жыл уақыт берген болатын. Бір ай өтті. Не істеліп жатыр деп бүгін үкімет жиналды. Толығырақ тілші материалында. Астана парадокстардың қаласыма деп қаласын кейде. Шаһардың кейбір аудандарындағы тұрғындар ауыз суға жарымайды. Ал жаңбыр жауса болды, қаланы су басады. Анау тұрған үкіметтің ғимаратында қаланың әкімі Жеңіс Қасымбек жемісті жобалар және 12 жылдан кейін келуі тиіс жарқын болашақ туралы баяндама жасады бүгін. Ал кеше дәл осы жерде үкімет үйінен небары 500 метр көшеде көліктер жүзіп жүрді. Абырой болғанда төтеншеліктер жүзден аса техника жұмылдырып, 1000 текше метрге жуық суды сорып алды. Шаһарды жаңғырту бағдарламасын қайдам. Қазір кезек күттірмей шешілуі тиіс мәселенің бірі осы су. Қала билігі 2,5 шақырымдық кәріз желісін саламыз депті. Қаладағы су ағызатын кәріз жүйесінің құрылысын жеделдетіп аяқтау керек. Ол қаржыландыруды қажет етеді. Бұл жұмыстар жүріп кетсе, көшені су басу бәсеңдейтін еді. Елорда әкімі Жеңіс Қасымбек Астананың 2035 жылға дейінгі бас жоспары, сондай-ақ 2030 жылға дейінгі қаланы қайта жаңғырту бағдарламасына тоқталды. Ай бұрын президент Жеңіс Мырзаны жеке қабылдап, біраз мәселені шешуді шегелеп тапсырған еді. Атқарылып жатқан шаралардың ішінде 3-ші жылу электр орталығы, 2 газ бен жылыту орталығы және Есілдің үстінде бой көтеретін жаңа 2 көпірдің құрылысын айтуға болады. Сондай-ақ Тельман сорғы станциясы кеңейтіліп, су тапшылығын шешу үшін Сәтбаев каналынан су жаңа құбыр тартылуы тиіс. Мемлекет басшысы атап көрсеткен барлық мәселе бойынша қажетті шараларды іске асыруды жалғастыру керек. Атап айтқанда, Елорда әкімдігі бөлінген қаржыландыруды пайдалана отырып, барлық инфрақұрылымдық жобада, оның ішінде үлескерлері бар проблемалық құрылыс нысандарында құрылыс монтажы жұмыстарының уақытылы аяқталуын қамтамасыз етуі тиіс. Айтпақшы, жыр болған LRT жобасында бір жақты қылу әкімнің назарында екен. Дегенмен бұл әлі пысықталуы тиіс жұмыстар. Ал дәл қазір астаналықтарды не мәселе алаңдататынын өздерінен сұрап көрдік. Шешілу тиіс мына жолғы. Жылда жөндейді осы жолды. Расходқа біздің қалтамыздан кетіп жатқан ақша ғой. Кешегі жаңбырдан кейін жаңағы судың ағатын нелері жоқ, ливневкалары жоқ. Су 2 ай бұрын вообще болмайтын. Қазір кішкене болемей, но түнде сөндіреді суды. Жұмыс жоқ. Сол жақ проблема. Мемлекет басшысы әкімге бір жыл уақыт беріп отыр. Бұл жұмысты жолға қоюдың мерзімі. Әйтпесе әкімдер келет кетет, проблема қалады. Әйтеуір ертең көлгініп кетті, көл қалды, Қасымбек кетті, нен қалды деп жүрмесе игі. Айтпақшы, кешегі селден соң көшені судан тазартуға жауапты мекеменің басшысы Тимур Шоданов қызметінен босатылды. Берік Дүйсенбай, Мұхамбет Әли Тілдабаев. Хабар. Астанада өзге де мәселе жеткілікті. Өздеріңіз білетінде, елордада көпірлердің құрылысы ұзаққа созылып, соның салдарынан көлік қозғалысы қиындап, кептеліс пайда болды. Бұған жыл сайын жөндеуге жабылатын көшелерді қосыңыз. Биыл шаһарда қанша жол жөнделеді? Ең бастысы, сапасы қандай болмақ? Әріптесім Дамир Берікұлы біліп көрді. Бұл Бөгенбай Батыр даңғылындағы көпір. Былтыр басталған құрылыс жұмыстары әлі бітер емес. Байқоңыр ауданын қаланың орталығымен байланыстыратын көпірдің содан бері бір жақ беті жабық тұр. Ал бұл көлік жүргізушілеріне қиын. Кругом пробка. Өткенше талай очередьте жүр зорғыдан өтеміз. Уақыты жарты күн кетіп жатыр бір өтіп кеткенде. Ана алдындағы жартысын жауып тастағанда почти 4 жыл істеді ме? Енді мынау міне 2-ші жылға кетіп барады. Қиын жүру өте қиын. Бетонный блоктардың кесірінен өте қысылып өтеді машиналар. 4 полосадан 2 полоса өткен кезде почти жақын-жақын өтеді. ДТП болып қала жаздайтын моменттер көп болады.
Астаналықтарды тек бұл көпір ғана емес, тәуелсіздік көшесіндегі жаңа көпірдің құрылысы мен айналма жолдағы көпірдің жөндеу жұмыстары да алаңдатады. Олар іске қосылса, орталық көшелердегі көлік қозғалысын азайтуға сеп болар еді. Тәуелсіздік даңғылындағы Есіл арқылы өтетін көпір биыл ағымдағы жылы ашу жоспарланып отыр. Желтоқсан айына дейін ашу жоспарланып отыр. Ал Бөгенбайдағы көпірді айтатын болсақ, ол қазіргі күні демонтажный жұмыстар жүргізіліп отыр онда. Жоба әлі шыққан жоқ. Биыл жөндеу жұмыстар басталмайды, биыл тек қана жаңағы демонтажный жұмыстар. Ал жөндеуі бірнеше жылға созылған айналма жолдағы көпір келесі аптада пайдалануға беріледі дейді жауаптылар. Одан бөлек бас шаһарда биыл 69 көшені жөндеу жоспарланған, оның 40 шақтысында жұмыстар аяқталыпты. Қалғандарын 42 айына дейін қалыпқа келтіреміз дейді мамандар. Астана қаласы әкімдігінің мәліметінше бас шаһарда әлі 9% көшелерге асфальт төселмеген. Ал асфальт бар көшелердің өзінің 20%-ке жуығы ескірген. Сондықтан оларды жыл сайын жөндеп жатырмыз дейді. Дамир Берікұлы, Азамат Саметов, хабар. Ақтаудағы Каспи су тұщыту зауытын кеңейту жобасын аяқтау үшін үкімет резервінен 5,8 миллиард теңге бөлінді. Тиісті қаулыға премьер-министр Әлихан Смайылов қол қойды. Аталған жобаны толық іске асыру өңірде ауыз су өндіру көлемін тәулігіне 40 мың текше метрге дейін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Ал бұған дейін кәсіпорын 2 есе аз мөлшерде су тұщытты. Маңғыстау облыс әкімдігінің ақпараты бойынша бүгінде Каспи су тұщыту зауытындағы құрылыс монтаждау жұмыстары 80%-ға орындалған. Бүгін Қарағанды облысындағы жылу электр станцияларының қыс мезгіліне дайындығы тексерілді. Вице-премьер Роман Скляр биылға жоспарланған барлық жұмыстар уақытылы аяқталуы тиіс екенін ескертті. Алайда жұмысшылардың жетіспеушілігі салдарынан Теміртау қаласындағы екінші жылу орталығына қарасты жаңадан салынып жатқан 7-ші қазандықтың жұмысы мерзімінен кешігуі мүмкін. Қалған 3 қазандық пен 3 турбиналы генераторды жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Бұдан өзге Шахтинск қаласындағы жылу станциясы 75%-ға тозған. Себебі соңғы 10 жылда мұнда күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмеген. Сондықтан биыл станциядағы 3 қазандық пен 2 турбина жөнделіп жатыр. Замены турбины номер 3. Но на сегодняшний бізде қазір 3-ші турбинаны ауыстыру бойынша модернизация басталған. Қазір қаржы жетпеу салдарынан жұмыс тоқтап тұр. Зауытта өндірілген электромашиналардың жабдықтарына бақылау жүргізіп, кейбір пайдалануға болмайтын ақауларды анықтадық. Бүгінгі таңда электромашиналары турбинасының элементтерінде жөндеу жұмыстары жүргізіліп, кері қайтарылды. Ал турбинаны айырбастау бойынша аздаған кідірісте тұрмыз. Шетелден бірер ақпарат. Пәкістанның Кинтай аймағындағы пойыз апатынан қаза болғандардың саны 30-ға жетті. 80 жолаушы жарақат алды. Оқиға болған жерде құтқару жұмыстары аяқталды. Апат Навабшах қаласына жақын жерде болды. Пойыз Карачиден Равалпинди шаһарына бара жатқан кезде жолдан шығып кетіп, 10 вагон аударылып қалған. Апаттың себебі анықталып жатыр. Қытайда су тасқынынан 14 адам бақилық болды. Бұл аймақта өткен аптада 20 тұрғын ажал құшқан болатын. 130 мыңнан астам адам табиғи апаттан зардап шеккен. Цилинь провинциясында 79 мың тұрғын қауіпсіз жаққа көшірілді. Сондай-ақ Ухань қаласында су басып 40 мыңнан астам адам эвакуацияланды. Тасқын 2800 гектарға жуық күріш алқабын шайып кеткен. Құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Мамандар бүлінген үй, жол және егіс алқабының көлемін есептеуге кірісті. Якутияны алапат өрт жайлады. Оныш ауданда жүздеген орман өртін ауыздықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ғарыш мониторингі берген мәлімет бойынша тілсіз жау 120 мың гектар жерді шарпып үлгерген. Осыдан бірер апта бұрын Якутия мен Хабаровск аймағында төтенше жағдай режимі жарияланған болатын. Аптап ыстық салдарынан Ресейдің еуропалық бөлігінің оңтүстігінде жаңа өрт шығуы мүмкін деп қауіптенеді мамандар. Өрт, дүлей дауыл, тасқын, табиғи апаттардың жиілеуі қалыпты құбылысқа айналып барады. Бұл жаһандық жылынудың салдары. Өткен аптада жер шарының жартысында ең жоғары температура тіркелді. Ғалымдар мен зерттеуші мамандардың болжамы қандай? Тілші материалында. Аптап ыстықтан былтыр Еуропада 61 мың адам көз жұмған. Биылда әлем елдерін ыстық әуреге салып жатыр. Оңтүстік Кореяда жақында ғана 23 адам қапырыққа шыдай алмай қайтыс болды. Құтқару қызметінің мәліметінше бұл өткен жылмен салыстырғанда 3 есеге көп. Олардың дені ауылда тұрып егістік пен фермада жұмыс істеген 70-тен асқан зейнеткерлер. Билік тұрғындарға күн астында дала жұмыстарын жүргізбеуге, мүмкіндігінше далаға шықпауға кеңес берді.
Ыстық күндері біз дәстүрлі корейталық сорпасымен салқын сусындар ішеміз. Салқындатқыш болса, үйде қалуға тырысамыз. Мұндай ауа райында өз басым далаға шықпаймын. На работе, ну, даже у меня. Жұмыста бізге минералды су береді. Біреу естен танып қалған жағдайда, әрине медициналық көмек көрсетіледі. Бірақ менің білуімше, аптап ыстықтан көбіне қарт адамдар зардап шегеді. Онсызда ауарай ыстық болатын Сауд Арабиясында адам шыдамайтын аномалды жоғары ауа температурасы тіркелген. Демалыс күндері термометр тіпті 58 градусты көрсеткен. Метеорологтар бұған дейін Араб елінің Дархан қаласында 81 градус ыстық 2003 жылы болғанында еске салды. Импортпен күн көретін Сауд Арабиясының жайы түсінікті. Ал ауыл шаруашылығына тәуелді көптеген елдердің сарапшылары қуаңшылықтың салдары экономикаға жүк түсіруі мүмкін екендігін айтып отыр. Францияның фермерлері су қоймалары мен бассейн жерасты суларын тартып, оны сақтау тәсіліне көшті. Бірақ экологтар бұл әдісті құптамай отыр. Себебі мұндай қадам болашақта өзен көлдің тартылуына келуі мүмкін. Испанияның да бір бөлігін қуаңшылық жайлады. Күннің шыжығаны сонша 30 жылдық жүзім алқаптар күйіп кеткен. Енді жаңбыр жаумаса биыл өнімсіз қалатын түріміз бар, дейді шаруалар. Ыстыққа қарамастан бағбандар алқаптың құрап кетуіне жол бермеу үшін суды мейлінше үнемдеді, бірақ жүзімді сақтай алмады. Биыл бұл өңірде 62 жылда болмаған ыстық тіркелді. Италияның Сардиния аралында осы демалыста ауа температурасы 44 градусқа жетті. Сицилияның Палермо қаласындағы туристер ыстыққа төзу қиын дейді. Әрқашан өзіңмен бірге желдеткіш, су, күннен қорғайтын көзілдірік алып жүремін. Бас киім міндетті түрде болуы керек. Әйтпесе күнге күйіп, ауруханаға түсуі мүмкін. Иранда да күн күйіп тұр. Мұндағы билік ыстық салдарынан тіпті 2 күндік демалыс жариялаған. Мемлекеттік бақ оңтүстік Ахваз қаласында ауа температурасы 51 градусқа жеткенін хабарлаған. Соңғы аптадағы жер шарындағы аптап ыстық антропогендік климаттың өзгерумен байланысты, дейді ғалымдар. Мамандар қуаңшылықтың салдары ертең азық-түлік бағасына қатты әсер ететінін айтады. Индира Жылқайдарова, хабар. Әлемді алаңдатқан тағы бір мәселе қуаңшылық. Оның кесірі аграрлық салаға тиіп отыр. Елімізде астық одағының өкілдері бірқатар күрделі мәселенің барын алға тартады. Биыл қамбат ола ма? Астық нарығында ахуал қандай? Нұрлан Әбдікәрімов көрді. Қазір шаруаларда зиянкес жәндіктердің көбеюімен қуаңшылық қана алаңдатпайды. Жерді пайдалану шектелді, енді тарифтер төмендеп жатыр. Астық нарығындағы шаруалар өз өнімдерін үш есе төмен бағада сатуға мәжбүр болып жатқанын айтады. Қазір бір тонна бидай 85 мың теңге. Ауыл шаруашылығының өніміне баға күрт төмендеп барады. Биыл өте қиын жыл болып жатыр. Шығынға батып барамыз. Несиелеріміз бар, жұмысшылардың айлығы бар. Не істерімізді білмейміз. Бағаның күрт төмендеуіне сыртқы нарықтың да әсері бар. Мамандардың айтуынша, Ресейдің астығы арзан бағада елге келеді, өйткені ондағы егіншіліктің шығыны аз. Сондықтан ел нарығында импорттың көрсеткіші жоғары, ал Қазақстандағы өнімнің артығы саудаға шығарылмай тұр. Біз үкіметтен осы мәселеге назар аударуын сұраймыз. Қазақстан жылына 12-13,5 миллион тонна астық өндіреді. Ал оның жартысы елдегі нарықты тол қамтуға жетеді. Бірақ экспорттың көздері де азайып келеді. Өйткені біз астық сататын нарықтарға да Ресейдің арзан өнімдері кірді. Ал қалған өнімді бұдан да төмен бағада сату елдегі шаруаларға тиімсіз. Биыл 3 миллион тоннаға жақын артық бидай нарықта қалып қойған. Бұл дегеніміз 286 миллиард теңге ақша. Одақ өкілдері сырттан заңсыз кіретін өнімдердің де бар екенін айтады. Олар транзиттік тарифті төлемеу үшін қазақстандық өнім ретінде сыртқа сатады. Сондықтан астық одағы импортқа шектеу қажет дегенді алға тартады. Автотранспортпен шектеу керек, себебі автотранспортпен келетін бидайдың салмағын өлшейтін шекарада таразының өзі жоқ. Мысалға да енді жаңағы жүк көлігіне 20 тонна астық тиеп алып келсе, оған қағазында 10 тонна деп жазылса ешкім тексере алмайды. Сондықтан ол бір, екіншіден ол келген жаңағы астықтың салығы төленіп жатыр ма, төленіп жатқан жоқ, ешкім тексере алмайды. Ауыл шаруашылығы министрлігінің айтуынша, қазір автотранспортпен тасымалдау 6 айға шектелген, оны ұзарту еуроодақ талаптарына сай келмеуі мүмкін. Осы мораторий уақытында шекаралардағы тексерісті қатаңдату үшін жабдықтарда жаңарып жатқан көрінеді. Ал нарықта артық астықтың қалуы дабыл соғатындай мәселе емес, өйткені 3-4 жылдық көрсеткішке қарап ештеңе шеше алмаймыз, дейді маман. Бұл геосаяси ахуалға да байланысты. Көңілге демеу болатын жайт, қазір жаңа экспорт көздері ашылып жатыр. Өзбекстан арқылы Ауғанстанға жеткізерде біз мынандай транзиттік тарифтерді шама төмендетіп, яғни біздің астықты Ресейден астығына қарағанда
бәсеке қабілеттірек болуын қамтамасыз ету бойынша келісімдер жасады. Түркменстан арқылы жеткізудің амалын қарастырып жатырмыз. Одан бөлек Қытай нарығы. Бұл мәселе шешілмесе, шаруалар астық өнімін азайтамыз деп отыр. Сондықтан қолдағы бар жерді басқа бағытта пайдалануға үкімет қол ұшын созса дейді. Алайда министрлік бұл мәселенің шешілмесе екенін айтады. Өйткені бағыт өзгерсе, барлық технологияны жаңарту қажет. Ал ол қыруар қаржын талап етеді. Дегенмен мамандар бұл мәселені шешудің басқа да жолдары қарастырылатынын жеткізді. Нұрлан Әбдікәрім, Әлібек Әлиев, Нұрғали Мамырбаев, хабар. Балалардың денсаулығы мен қауіпсіздігі кейінгі уақытта күн тәртібінен түспей тұр. Қарағанда арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында зардап шеккен тағы 3 бала емделіп шықты. Алайда 6 бала әлі күнге дейін жансақтау бөлімінде жатыр. Олардың денсаулығында қандай да бір өзгеріс байқалмайды. Сондықтан мамандар науқастардың халін тұрақты ауыр деп бағалап отыр. Еске салсақ, орталықта әу баста 14 бала уланып, біреуі қайтыс болған еді. Олардың нақты неден уланғаны күні бүгінге дейін белгісіз. Сараптама нәтижесі бір айдың ішінде шығуы тиіс. Ал Атырауда лагерге кетіп бара жатқан 13 жастағы жеткінші қайтыс болды. Қайғылы оқиға бүгін Атырау Астрахан пойызында тіркелген. 73 бала 4 тәлімгер мен Железноводск қаласындағы Қазақстан геологы лагеріне бет алған. Бір жарым сағаттан кейін балалардың біреуі өзін жайсыз сезініп, жедел жәрдем шақыртқан. Нарын станциясына келген жедел жәрдем қызметкерлері баланың қайтыс болғанын анықтапты. Қазір бұл іске қатысты қылмыстық іс қозғалды. Білім беру басқармасы марқұмның отбасына барлық көмек көрсетілетінін айтты. Ал қалған балалар лагерге аттанды. Атырау облысы білім басқармасы құзырлы органымен бірлесіп отырып, қайғылы оқиғаның барлық мән-жайын тексеру үшін комиссия құрылды. Қазіргі уақытта баланың денесі сот медициналық сараптама жіберіліп, қылмыстық іс қозғалды. Батыс Қазақстан облысында Жетікөл ауылының бастауыш мектебі жабылудың алдында тұр. Мұнда 4 бала қалған екен. Ал бірінші сыныпқа әлі ешкім құжат тапсырмаған. Соңғы жылдары ауылдан тұрғындар өдіре көше бастапты. Оған инфрақұрылымның нашарлығы мен жұмыссыздық себеп болып отыр. Енді мектеп жабылып қалса, елді мекеннің бір жола тоз-тозы шығама деп алаңдайды жұрт. Өңірдегі тілшіміз Еркебұлан Смадияров тақырыптар қатысын. Жетігөл ауылында білім беру нысаны 1965 жылы салынған. Бір кездері мектеп 9 жылдықта болған екен. Дегенмен, кейінгі жылдары бала саны күрт азайып, бастауыш мектеп мәртебесі ғана қалған. Өткен оқу жылында мұнда 7 жеткіншек білім алыпты. Ал жаңа маусымда оқушы жетпей жатыр. 4-ші сынып бітірген 2 оқушымыз кетіп отыр. Сосын атана бір баланы қалаға қарай алып кетіп отыр. Ата жезді. Біз етек информатика мамандығын сұраған ойлайтын болар, 1 сағат. 1 сағатқа бізге ешкім келмегесін, оны осының ішіндегі мұғалімдерге жүктемемен жұмыс істеп отырмыз. Ағылшын маманына орыс тілін жүктеп беріп отыр. Бір бала келетін болар деген ойдамыз. Ауыл іргесіндегі шаруа қожалықтарында тағы 3 бала бар екен. Әйткенмен ата-аналары күнделікті қатынау қиын екенін айтып, оларды округ орталығындағы интернатқа берген. Енді бастауыш мектептің одан әрі жұмысын жалғастыруы екіталай. Мына мектеп маған өте қатты ұнайды. Мен 3-ші сыныпты бітіріп, енді 4-ші сыныпқа барамын. Қазір бала аз, сосын ішім пісіп кетті былай. Ауылдың көне көздері бұрын елді мекеннің қызу еңбек ордасы болғанын айтады. Тек 90-шы жылдардан бастап жұмыссыздық жайлапты. Тұрғындар жан жаққа үдіре көшкен. Оның үстіне инфрақұрылымның нашарлығы тұрмыс сапасына кері әсер еткен. Свет мәселесі қиындап отыр. Келің жүйе ескіргеніне байланысты деп айтып отырған. Жүйе сөніп свет. Сол су мәселесі де қиындау. Бірде жүреді, бірде жүрмейді деген сияқты. Ауылда қазір 28 шаңырақ бар. Әкімдік өкілдері енді елді мекенге көшіп келген отбасыларға әлеуметтік қолдау көрсетуге әзір екенін жеткізді. Бостар ол үйдің хозяинімен сөйлесіп, үйге тұру мәселесі, одан бөлек қожалықтармен сөйлесіп осында ұсақ малмен көмектеседі каждый. Мысалы, мына жақта 14 қожалық болса, 10 қоймен көмектеседі. Жұмыспен қамту, қожалыққа жұмысқа кіргізу. Норматив бойынша, егер бастауыш мектепте оқушы саны 5-ден аз болса, мекеме жабылады. Десе де облыстық білім басқармасының маманы Жетігөл мектебін жабуға қатысты ешқандай ұсыныс қаралып жатпағанын айтты. Бірақ бұдан өзге 2 мектептің жұмысын тоқтату жайы талқыланып жатыр. Облыс әкімдігінің қаулысы дайындалуда. Ақжайық ауданы есім бастауыш мектебі. Және бір негізгі орта мектепті бастауыш мектепке айналдыру бойынша ұсыныс түсті. Ақжайық ауданы еңбекші негізгі орта мектебі.
Өңірде дәл қазір 68 негізгі және 60 бастауыш мектеп бар. Жаңа оқу жылында жабылатын білім мекемелеріндегі балалар көрші ауылдардың интернатына орналастырылмақ. Ал Жетікөл тұрғындары өз ауылындағы бастауыш мектептің жұмысы одан әрі жалғасады деген үмітте. Өйткені балабақшада қазірдің өзінде 7 бүлдіршін тәрбиеленіп жатыр. Еркебұлан Самандияров, Болат Жарылғасов, Батыс Қазақстан облысы, хабар. Жеткілді оқушы табылмай жатса, оңтүстік өңірде керісінше мектеп тапшылығы байқалады. Шымкентте жаңа оқу жылына дейін 18 мектептің құрылысы аяқталып, қолданысқа беріледі. Нәтижесінде 3 ауысымда білім беру ұйымдарының мәселесі шешіледі. Ол үшін нөмірі 65, 45 және нөмірі 1-ші білім ошақтарының жанынан 600 орынды қосымша ғимарат салынды. Сондай-ақ инвесторлар есебінен бой көтерген жаңа мектептердің арқасында оқушылар саны көп, білім ошақтары да азайды. Жекеменшік мектептер жамбасына қаржыландыру жүйесі арқылы балаларды тегін оқытатын болады. Ал келесі жылы жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 12 білім ошағы пайдалануға беріледі. Айта кетейік, басқарма мәліметінше жаңа оқу жылына қабылданған бала саны рекордтық көрсеткішке жетті. Өткен жылмен салыстырғанда 7 мыңға артқан. Биыл 1-ші сыныпқа 28 мыңнан астам оқушы қабылданған. Шымкент қаласында үш ауысым мәселесі түбегейлі шешілді. Дегенмен де бала саны тығыз сыныптар, мектептердің саны бұған дейін бізде 21 болатын болса, енді 12-ге кеміді. Енді осы 12 мектептің мәселесі бала саны тығыз мектептер жайлы мектеп жобасы аясында толық шешімін табатын болады. 42 айынан бастап, ата-аналар тұрғылықты мекен жайына қарамастан 4 балы бақшаны таңдау құқығына ие болады. Себебі кезекке тұрудың бірыңғай базасы енгізіліп жатыр. Оқу ағарту министрлігінің дерегі бойынша жыл басынан бері елімізде 29620 орынға арналған 307 мектепке дейінгі ұйым ашылды. Оның үшеуі мемлекеттік, 304-і жекеменшік. Алдағы 2 жылда тағы 223 тәрбие ошағымен толығады. Күздің басында бала тәрбиесімен айналысатын мамандарды жағымды жаңалық күтіп тұр. Балабақшадағы педагогтардың жалақысы 30%-ке дейін өсетінін айта кетейік. Қазір мектепке дейінгі білім беру ұйымдарына қойылатын басты талап санға емес, сапаға жұмыс істеу. Мемлекет басшысының тапсырмасы аясында 2023 жылы балабақшалардағы 20 мыңнан астам педагог біліктілігін арттырады. Сондай-ақ 79 мектепке дейінгі ұйымда құзыреттілік орталықтары тұрақты негізде жұмыс істейді. Спорт әлемінен бірер ақпар. Қазақстандық боча құрамасы алғаш рет халықаралық жарысқа қатысады. Қазір тамыз айында Польшада өтетін додаға қызу дайындық жүріп жатыр. Паралимпиадалық жаттығу орталығына сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев арнайы барып спортшылармен кездесті. Оқу жаттығу жиынына оңтүстік кореялық бапкер Чоль Хон Квон шақырылған. Сондай-ақ қазан айында құраманың 5 спортшысы Азия пара ойындарына қатысады. Айта кету керек, боча спорты тірек қимыл жүйесі бұзылған адамдар тарапынан зор қызығушылыққа ие. Қазақстандық құрама былтыр құрылған, командаға өткен жылғы чемпионат жеңімпаздары тартылған. Басты шарттардың бірі спортшының жасы 15-тен асуы тиіс. Ең бастысы бұлардың өмірге деген қызығушылықтары артып жатыр. Содан кейін физикалық мүмкіндіктері артып жатыр. Мысалы, күштері көбейіп жатыр. Дәлділіктері, осы концентрациясы дегендей, осы қасиеттер дамып келе жатыр. Бірінші жарысымызға барайын деп жатырмыз. Бірақ балалардың көздерінде от бар, жанып тұр. Жеңіске деген ұмтылыстары жоғары. Травма алғаныма 5 жыл болды. ДТП-дан кейін. Сол үйде жатпай енді. Бір социализация дегендей. Содан осы бочаға өзіме қатынмайды. Және де сол боча біздің ойлау қабілетін жаттықтырады. Дене шынықтыру сияқты ғой. Үйде жатқанша. Көршілден бірақ бар. Қытайда қазақ тілінде шығатын теле және аудио бағдарламалар қарқынды дамып келеді. Әсіресе заманауи озық медиа технологияларды қолдану арқылы контентті жедел тарату жолға қойылған. Көршілдегі аудитория қазақстандық теле өнімдерге айрықша қызығушылық танытып отыр. Хабар агенттігі Бейжіңде өтіп жатқан халықаралық аудиовизуалдық форумда Қытайдағы жетекші телекомпаниялар басшыларымен кездесіп, контент технология алмасу бойынша келіссөздер жүргізді. Көрші мемлекетте 2 миллионға жуық қандасымыз тұрады. Оларды ана тіліндегі сапалы өнім мен Шыңжаңдағы Жібек жолы телекомпаниясы қамтамасыз етіп отыр. Мұндағы әріптестер өз теле өнімдерін қазақстандық аудиторияға ұсынуға мүдделі екендерін жеткізді.
Бүгінгі бұл жиналыс, бұл Пекинде ең үлкен әзір озық техникаларды, озық жақсы мазмұндарды, соларды қалыққа көрсету үшін осындай Пекинде жұңғы медиа форумын өткізіп жатыр. Бұнда 200-ден артық әзір қарқаналар қатынасып дүниежүзінің іш сұртынан өндірген жақсы мазмұндарын, жақсы-жақсы жоспарларын алып отыр. Менше енді бұл Орта Азия елдері әзір осы Чунгоменде байланысы өте жақсы, достығы өте күшейіп келе жатыр. Осы орайда осы техника жақтан, жақсы мазмұн жақтан көбірек осы ауыз күйіс болса, осы радио-телевизия саласын тіпті де алдыға дамытып жүрсе деп ойлаймын. Әзірге осы, жаңалықтарымызды сондай Хабар Ньюс YouTube каналымыздан және әлеуметтік желілерден көре аласыздар. Хабарда болайық.